Өңірімізде коронавирус инфекциясынан айығып шыққандар саны күн санап артып келеді. Мәселен, облыс орталығындағы медициналық колледжде орналасқан провизорлық орталықта бүгінде 61 науқас емделіп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, соңғы күндері науқастанып түскендерден гөрі жазылып шыққандар саны көп. Мәселен, бүгін 3 науқас қабылданып, 6-уы жазылып шыққан, ал күні кеше инфекция жұқтырған 7 адам қабылданса, 16-сы жазылып шыққан. Көкшетаудағы медициналық колледж жанындағы провизорлық орталық ақпан айында ашылып, індеттің саябыр суымен жабылған болатын. Алайда науқастанғандар санының артуымен маусым айында жұмысын қайта жандандырады. Міне, соңғы 2 айда аталмыш провизорлық орталықта 250 азамат емделіп, 156-сы жазылып шыққан. Қазірде мұнда негізінен жеңіл және орташа деңгейде науқастанғандар емделуде. В данный момент сейчас пошла тенденция. Бүгінгі таңда науқастанып түсетіндерден гөрі сауығып шыққандар қатары артып келеді. Мәселен, соңғы 3 күннің ішінде 12 азамат науқастанып түссе, 26 адам сауығып шықты. Бірақ бұл індет жойылды деген сөз емес. Сондықтан карантин шараларын мықтап ұстану қажет. Маска, перчатка киіп, әлеуметтік қашықтықты сақтау қажет. Тағы бір айтарым, дәрігерлердің нұсқауынсыз емделуді қою керек. Үйде ауырып, өздері ем қабылдап жататындар бар. Міне, осылар ауруды асқындырып балатта, оларды емдеу қиынға соғады. Сондықтан абай болыңыздар, сақтанып жүріңіздер деймін. 68 жастағы зейнеткер Ольга Трифонова ауруханаға өте ауыр жағдайда. Екі жақтап пневмониямен түскен. 20 күн қабылдаған ем-домның арқасында бүгінде ауруынан құлантаза айықты. Оның өлім аузынан алып қалған ақ халаттыларға айтар алғысы шексіз, тіпті көзіне жас алып басын иді. Люди в белых халатах, огромное им спасибо, человеческое, поклон им. Ақ халатты абзал жандарға бас иемін, айтар алғысым мол. Олардың қажырлы еңбегінің арқасында сауықтым. Дәрігерлерде, медбикелерде күн түндемей жанымызда жүріп, қолдарынан келген жасауды. Күнде өліммен арпалысады. Ал мені тыңдап отырғандарға айтарым, сақтанып жүріңіздер. Менде бұл індеттің барына сенбеп едім. Енді міне әрең дегенде аман қалдым. Бұл өте ауыр эпидемия, сақтанып жүріңіздер. Дома заболела. Біраз күн үйде ауырып жаттым. Алғашқыда қан қысымым жоғарылады. Одан кейін дене қызуым көтерілді. Қанша түсіргеніммен 37 жарынан төмендемеді. Сөйтіп ауруханаға жатқызылдым. Екі жақты пневмония деген диагноз қойылды. Жүре алмай қалғанмен дәрігерлердің арқасында міне сауығып қалдым. Жалпы ақ халаттыларға қарасам жүрегім ауырады. Себебі олар бізді құтқарамыз деп өздерін қауіп кетігуде. Күні-түні жұмыста жүреді. Ыстыққа қарамасаң қымтанып алады. Жұмыстары өте ауыр. Дәрігерлер мен медбикелерге айтар алғысым шексіз. Қаншама адам демдеп өлімнен аман алып қалды. Бәріне тек амандық тілеймін. Сауыққандарға тары артты деп, босаңсудың еш қажеті жоқ. Айта кетейік, өңірдегі 11 инфекциялық және 26 провизорлық стационарда барлығы 1238 науқас емделуде. 66-сы ауыр халде, 6-уының жағдайы өте ауыр деп бағалануда. Ал 9-ы ИВЛ аппаратына қосылған. Сондықтан карантин шараларын қатаң ұстанып, маскамен қолғап киіп, әлеуметтік қашықтықты сақтаңыздар дейді ақ халаттылар. Бибінұр Амырханқызы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.